армысыз, қымбатты көрермен, назарларыңызды Ақтөбе, Алматы ойын елеулі сәттер. Алғашқы минуттардан бастап, Алматы ойыншылары барын салып ойнауға тырысты. Және олардың соққан голдарын есепке алмады. Матчты сенімді түрде бастаған жігіттер Максим Дубовичтан айласын асыра алмады. Ақтөбе командасы бірінші ойын кезеңінде өте көп мүмкіндікке ие болды, бірақ бірінші кезеңде қақпашылар үздік болып танылды. Матчтың 23 минутында Ерасыл Шайкеновтың тамаша мүмкіндігі болды, бірақ ол Абай Шәріповтен айласын асыра алмады. Ойынның 23 минутында Максим Морозов артық құрамда Ақтөбенің алғашқы голын соқты. Ойында өз бақыттарын алған Ақтөбе командасы жігіттері өте шебер ойынды жалғастырды. Және екінші кезеңде толыққанды басымдылыққа ие болды. Алматының қауіпті шабуылдарына да дәл осылай жауап қатты. Матчқа қарманы Максим Дубович болса артық айтпағанымыз. Өйткені ол Алматының өте көп 100% соғатын голдарына жауап берді. Ойынның 32-ші минутында Данил Тихоцкийдің пасынан кейін Александр Буранбаев есепті тіпті 2-0 ұлғайтты. Бұл Ақтөбенің кемшілікте соққан гол еді. Ойын екінші кезеңі Ақтөбенің пайдасына шешілді. Және Алматы командасы да есеп айырмасын қысқартқысы келіп барын салды. Үшінші кезең басталған салысымен Алматы шебер ойнады. Және Арлан Акбергеновтың пасынан кейін Расулан Мажикенов есеп айырмасын 2-1 қысқартты. Юрий Барадулин шәкірттері жанкүйерлеріне үміт сыйлады. Бірақ ол үміт оты осы жерден аяқталған. 42-ші минуттан бастап Ақтөбе қарсылас қақпасына қатарынан 3 гол тоғытты. Жеке шеберлікке сенім артқан Максим Морозов өзінің керемет дриблигінің арқасында дубль жасады. Ақтөбе командасы бұнымен тоқтап қалмады. Шабуыл шебінде жиі көрініс тапты. 4-ші голды соғуда оларға қиындық тудырмады. Денис Афлитоновтың голдық пасы, Савелий Потаповтың соққысы голға айналды. 46-ші минутта есеп 4-1. Кезекті шабуылдарда тойтарыс Алматы командасы бере алған жоқ. Соның есесінде Ақтөбе командасы тағы артық құрамда ойнауға мүмкіндік алды. Артық құрамда ойнаған жігіттер шайбаны әдемі бағыттай білді. Осылайша Ерасыл Шайкенов 5-ші голды соқты. Бұл Ақтөбенің артық құрамда соққан бүгінгі ойындағы 2-ші голы еді. Қақпашы Илья Кавиенко осылайша гол жіберіп алды. Абай Шәріповтен үміт күткен жоқ. Және матчтың соңына қарай Алматы командасы сапында Арсений Филоненко да есеп айырмасын 5-2 қысқартты. Жігіттер барын салып ойнағысы келді. Және Алматы командасы таразы басын теңестіруді қалады. Ойынның соңына дейін шабуылға шықты. Ерасыл Шайкенов те ара тұра қауіпті мүмкіндіктер ұйымдастырды. Александр Буранбаевтың пастары да өте қауіпті болды, бірақ қақпашы Яковенко дайын болып шықты. Керемет соққы бағыттаған Алматы хоккейшісі тағы да бір шайбаға есеп айырмасын қысқартты. Бұнымен тоқтап қалмаған Алматы ойынның соңына дейін гол соғамыз деп ойлады. Және Савелий Потапов та әдемі мүмкіндік әріптесіне жасап берді де Морозовқа хет-трик жасайтын әдемі мүмкіндік сыйлады, бірақ ол пайдаланбады. Осылайша қарымта шабуылда Алматы командасы тағы да бір голға алға шықты. Керемет ойынды көрсеткен жігіттер сонымен тағы да голдың керек екенін түсінді. Бірақ та бұл жерде Алматы командасына қарсы ешқандай жауап бере алмады. Бос қақпаға Ақтөбе командасы сенімді түрде гол соқты. Бұл жолы Максим Морозов. Осылайша хет-трик авторы атанып, есепті 6-4 аяқтаған еді. Ақтөбе командасы екі ойын қатарынан жеңіске жетті. Алматы командасы келесі құлагермен болатын ойынға жақсы дайындықпен бару керек.
Ойын статистикасы мынадай: соққылар 47-36, жеңіп алынған шайбатасулар 21-17, артық құрамда гол соғу 2-2, кем құрамда гол соғу 1-0, тәртіп бұзу 12-6. Матчтың есебі 6-4. Ақтөбе командасының жеңісі.